Всем привет! Привет всем! С вами я, Медина. Фариза. И сейчас будет реакция на клип группы AQ. AQ, да. Ты спинозишь, кто? Дара Интертейнмент, да. 91.2. Опять волосы красные. 91 на клип не обсадит, наверное? Да. Ау, неге ұстап жатырсың бәртіңді? Чем-то похожим реально на клип 91. Да. Разноцветные, особенно вот эти розовые цвета. Сонда нең маңызды, не білдіреді? Сары түсті. Это так, это креативно, красиво, не спорю. Ну, надоедает. Ну, я смотрю на них, я как будто смотрю не казахский клип, не кью-поп, а как будто смотрю корейский клип. Прям барлығы ұнайды деп айтамын. 91 мысалы көптеген әндері ұнайды тыңдауға болады. Вообще по образу я имею в виду. И вообще эта группа в целом, они талантливые. Да, это наши знакомые, мы их знаем. И если честно, мне их все песни нравятся. Ну, мне нравится вот эта песня «Кар», а вот эта песня, если честно, ну как бы так. Возможно, просто эта песня не в твоей стилистике, не в твоей. Ну, не это вот. Мен есіп тұрған жоқпын, мен айтты. Сөзін түсініп жатқан жоқпын. Вот это вот прикольно, кстати. Синяя комната, рыбки. Балықпен сөйлесі. Менің ойымша бұны өзінің ішкі дүниесі ғой, мынау балық сияқты мынау ішкі дүниесі. В общем, аквариумның ішінде. Мынау банан сияқты. Калорин. Мынау білмейді өзі. Непонятно, не в тему, не алып жүрген өзі білмейді. Ну, и лично я, кажется, выросла от таких клипов. Все, бір несі бар ма, философиясы бар ма сонда? Мен сол таққым келіп жатыр қазір сонда. Ең аквариум ғой, бәсе аквариум. Бұл аквариум ішінде жүр ма сонда? Разноцветные вот эти волосы, я честно не понимаю. Анау әжейін бишілер ма сонда, мен бұлардың барлығын бір топ деп жүрмін ғой. Екеу қалды. Екеу ма бұлар? Екеу ғой, екеу. А, екеу, екеу? Екеу ғой, бәт, екеу ғой. Тоқта, жаңағы. Жаңағы кім ана шашы бүйтіп қойған балық болып жүрген аквариум ішінде? Мынау ғой. А, мынау өзі ма? Өз өзіне қарап жүр ғой сонда. Ну, это образ, я понимаю, но это трековый, да, клип, это без. Не знаю, мой сын, если будет у меня сын, дай бог, если у него будут такие волосы, я не прощу его. Я посмотрю на тебя, у тебя будет совсем, ты ничего не сможешь сказать. Да, пока. Не, честно, я не позволю, я скажу кролар. А, үш локация, қарай, үш локация, сөз жерде бір нәрсе жоқ. Не деп тұр? 8-8-18 деді ма? Болды ма, бітті ма осы? Осы ма, клип? Болды ма? Все? Серьезно? Ну, білмеймін, мен шынымды айтсам, бір қатты тәнті болдым деп айта алмаймын. Бірақ молодцы жігіттер, бір андай яркий дүние жасапты. Если честно, ждала какой-то финал, не знаю, я ждала крутой танец. Ну это же трековый клип. Осындай кью-поп орындаушылардың бір ерекшелігі, бірінші көргеннен түсінбейсің да, сөздерінде екі қайтара қарау керек. Сөйтіп просмотр жинайды олар, все, я понял. Музыка, песня сама... Детская. Простая. Все, я понял, бұлар специально аңғымес сөйлейді да кью-поперлер, аңғымес текстері. Чтобы сен тағы бір төрт рет қарап, не дейді деп қарау үшін де. Сен қазір ренжітіп жатсың кью-поперлардың тыңдармандарын. Бірден түсініп алатындар бар ғой. Ренжімеңіздер. Осы бағдарлама астында жазады Марат, қай жері түсініксіз, барлығы түсінікті ғой деп шығады. Они хотели, по-моему, что-то показать, вот чисто декорации. Ну, локации нет, это локации. Локации они крутые, они красивые. В принципе, картинка жақсы, бір көруге болады. Бірақ музыка енді бізде кью-поп тыңдаймыз, бірақ қатты маған қатты ұнаған жоқ. Нет, сам мотив, да, песня, сам мотив. Я даже не запомнила. Я не запомнила, но имеется в виду, вот эта музыка, она какая-то реально, ну, они могли бы сделать еще лучше. До этого клип был покруче, скажи. Конечно, конечно. Шынымды айтайын, клипте, әнде ұнаған жоқ. Мүмкін мен түсінбеген шығармын, неге балық, неге банан. Неге сұрақ белгісі? Б әрпінде ғой мәселе, балық, банан, белгі.
Оған қа біз өзіміз тауып беріп отырмыз мағынасын. Реально уже по качественнее. Я думала, вот если, допустим, артист выпустил клип, он хороший, следующий клип должен быть лучше. А еще следующий он еще лучше. Ну реально, мне напомнили 91. Сосын мүмкін бізге әлі соңғы монтаж емес шығар ма? Черновой версиясын көрсеткен шығар ма? Жоқ, соңғысы. Ана жерінде бүйтті, ана жатты. Соңғы. Лично мое мнение на клип 6. Клипке 5, өлеңге 6. А, песня тройка. Лучше извините, ребята. Нет, это не значит, знаешь, что... Не знаешь, это плохая песня, да. Нет, нет, плохая песня была. Клипке 3, өлеңге 2. Сонда режиссерлер, достар, біз өзіміздің ойымызды айтып отырмыз. Біз көп нәрсені түсінбейміз. Біздің деңгейіміз сіздердің деңгейлеріңізден мүмкін төмен шығар. Ал IQ тобына сәттілік. Оған дейін жақсы әндер болды есімде мен.